Hello, dear friends. How are you? I congratulate you with the beginning of the new school, new academic year. I wish you all the best this year. Сәлем, достар, қалайсыздар? Мен сіздерді осы оқу жылының басталуымен құттықтаймын. Осы жылы сіздерге табысты болады деген үміттемін. Ал олай болса, сіздерді құттықтай отырып, бүгінгі бірінші сабағымды түсіріп салатын боламын. Үшінші сынып, бірінші модуль. Animals, жануарлар. Мына жерде үш жануардың суреті берілген, және олардың аты берілген. Я, біріншісінде біз кімді көріп тұрмыз? Піл. Піл ағылшынша elephant. Elephant. Екінші жылан. Snake. Snake. Үшінші penguin. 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 Я, осы жануарларды және атауларын есте сақтап тұрыңыздар, өйткені келесі беттегі тапсырмаларда біз оларды қолданатын боламыз. Exercise 1. Look at the pictures. Which animal is a mammal, a reptile, a bird? Я, жаңа суретке қараймыз, я, жаңа алдыңғы беттегі суретке қарап, қайсы жануар сүтқоректі, mammal деген бізде. Сүтқоректі, reptile деген бізде бауырмен жорғалаушы, bird, яғни құс, я? Қайсы жануар mammal, қайсы жануар reptile, қайсы жануар bird деген айтуымыз керек. Бізде өзі алдыңғы суретте үш жануар берген: піл, elephant, snake, жылан, және penguin. Penguin, я? Осы үш құсты қайсы екен айтуымыз керек, я? Яғни mammal сүтқоректі бізде elephant, я? Reptile бізде бауырмен жорғалаушы ол snake, жылан, және bird бізде penguin әрине. Penguin болады, я? Ал олай болса, келесі тапсырмаға көшейік. Екінші тапсырма: read and name the animal. Оқыңыз және жануардың атын айтыңыз, я? Қайсы жануар екен, яғни айтамыз, я? Мына берілген анықтамасына қарай. I live on land. Land деген бұл жер. Я? Мен жерде өмір сүрем. I eat eggs. Мен жұмыртқа жейм. And small animals. Және кішкентай жануарларды жейм. I look for food at night. Мен тамақты түнде іздеймін. What am I? Мен немін. Я? Мен кіммін. Әрине бұл snake. Я? Бұл жылан. Жылан. Кейбір жануарлардың жұмыртқаларында жейді. Келесі екіншісі: I live on land. Мен жерде өмір сүрем. I eat plants. Plants дегеніміз бұл өсімдіктер. Я? Мен өсімдіктер жеймін. What am I? Мен немін, немесе кіммін. Я? Бұл әрине бізде elephant. Я? Бұл бізде пі. Және ең соңғысы: I live on land and in water. Мен жерде де, суда да өмір сүрем. I eat fish. Мен балық жеймін. What am I? Мен кіммін. Я? Жерде де, суда да өмір сүреді, балық жейді. Бұл әрине penguin. Я? Бұл penguin. Ал келесі тапсырмаға көшейік. Үшінші тапсырма: true or false. In pairs, decide, check your answers online or with your teacher. Я? Шындық немесе өтірік. Я? Бұны парада, я, өзіміздің досымыздың бірге істейміз. Осыларды оқып, бұл шындық па, немесе берілген сөйлемді шындық па, немесе өтірік па, анықтауымыз керек. Жауаптарымызды интернеттен тексеруге болады, немесе мұғалімнен тексеріңіз деп жазып қойды. Я? Ал олай болса, бірінші сөйлемді оқиық. Snakes live in Antarctica. Жыландар Антарктидада өмір сүреді дейді. Жыландар Антарктидада өмір сүрмейді, өйткені ол жақ тым суық, я, жыландар үшін. Ол жақта тек қана пингвиндер, немесе ағайы өмір сүрмейді. Бірақ жылан ол жақта өмір сүрмейді. Келесі екіншісі: snakes smell with their tongue. Жыландар тілімен иіскейді дейді, иісті сезеді дейді. Бұл, достар, шындық. Бұл шындық, сіздер білмеулеріңіз мүмкін, бірақ әртүрлі ғылыми жаңағы жыландар туралы мақалалар оқысаңыздар білесіз. Келесі: snakes sleep with their eyes open. Жыландар көздері ашық ұйықтайды. Я, eyes деген көз, open ашық, көздері ашық ұйықтайды.
Бұл да шындық екен, достар. Бұл да дұрыс екен. Келесі төрт. Snakes eat only 3 times a year. Жыландар тек қана жылына 3 рет қана тамақтанады дейді. Бұл қалай ойлайсыз? Шын ба, өтірік? Әрине бұл өтірік. 3 рет жылына 365 күннің ішінде 3 қана рет тамақ жесе, өліп қалатын шығар. Келесі, snakes stop growing when they are 1 year old. Жыландар бір жасқа толғаннан кейін өсуді тоқтатады, яғни өспейді дейді. Бұл да шындық емес, бұл да өтірік, олар тағы да өсе береді. Төртінші, find some facts about one of the other two animals, present them to the class. Басқа жаңағы қалған екі жануар туралы өздеріңіз фактілер табыңыздар дейді, және оларды сыныпқа айтып беріңіз. Яғни басқа екі жануар дегеніміз бұл піл мен пингвин, жаңағы бірінші мектебі суретте берілген. Ал мен олай болса осындай қысқа-қысқа олар туралы мағлұмат таптым. Сіздер де осындай мағлұмат тауып өздеріңіз қолдансаңдар болады. Сіздерге оқып берейін, оқылуын біле жүріңіздер. The African elephant is very big. It's the biggest land animal on earth. It's also one of the smartest land animals. The elephant has a long trunk and 2 wide tusks. Elephants live in Africa and can live for up to 60 years of age. They love to eat and drink. In fact, elephants spend half of the day eating. Their favorite foods are grass, twigs, and fruit. What are your favorite foods? Яғни піл өте үлкен, ол жердегі ең үлкен жануар, және ол жердегі ең ақылды жануарлардың бірі деп айтып тұр. Оның үлкен хоботы мен жаңағы ақ тістері бар. Үлкен ақ тістері. Elephants are пілдер Африкада өмір сүреді, және 60 жасқа дейін өмір сүре алады екен. Олар тамақ жегенді және су ішкенді ұнатады екен. Олардың күнінің жартысы тамақ жеумен өтеді екен. Олардың сүйікті тағамдары бұл шөп, жаңағы әртүрлі шөп, өсімдіктер және фрукты, жемістер. Шидектер. Сіздің сүйікті тағамыз қайсы деп соң сұрақ қойып тұр, Осыны сыныпқа оқып бер, өзіңіздің достарыңызға оқып берген кезде, олардың қандай сүйікті тағамдар бар екенін сұра кетсеңіз болады. Келесі екінші пингвиндер туралы, Penguins. Penguins live in both the water and on land. They have flippers to help them swim and they cannot fly. Some penguins can stay underwater for 20 minutes. Penguins eat things they can catch in the water like shrimp, fish and squid. Пингвиндер, олар суда да және құрықта да өмір сүре алады. Яғни жерде де өмір сүре алады. Олардың плавниктері бар. Ол оларға жүзуге көмектеседі. Бірақ олар ұша алмайды. Кейбір пингвиндер судың астында 20 минут бойы жүре алады. Пингвиндер суда өздері ұстай алған нәрселерді жейді, яғни балық, жаңағы кішкентай осьминог сияқты нәрселерді жейді екен. Ал олай болса, біздің Activity Book-тағы осы беттерді білдіргеннен кейін орындайтын тапсырмаларыңыз бар екен, соларды бірге орындап кетейік. Which animal is it? Exercise 1. Which animal is it? Read, choose and draw. Сурет салатын достарға бұл өте жақсы мүмкіндік. Онда сурет салу керек. Қайсы астында берілген сөйлемді оқып, бұл қайсы жануар екен бірінші табуымыз керек. Одан кейін мына 3 жануардың ішінен, әрине. Одан кейін оны осы жерлерге, бос орындарға сіз қойыңыз керек екен.
Яғни мына жерге ол суреттерді сіз қойыңыз е, бұл сұрақтарға. Ал олай болса біріншісін оқиық. I'm a bird, but I can't fly. I love fish. Мен құспын, бірақ ұша алмаймын. Бірақ мен, және мен не балық жақсы көремін. Бұл бізде кім? Бұл бізде әрине пингвин. Пингвин. I'm a mammal, I live on land. I've got a big nose. Мен сүт қоректімін, мен жерде өмір сүрем, және менің үлкен мұрным бар. Бұл бізде әрине піл, elephant. Және ең соңғысы, I'm a reptile, I haven't got any legs. Мен бауырмен жорғалаушымын, менің ешқандай аяқтарым жоқ дейді. Бұл әрине бізде жылан, snake. Мұнда аттарын жазып қойсаңыздар болады. Penguin, elephant, snake деп сөздерімен жазып қойсаңыздар да болады. Келесі тапсырма, label the picture. Мұнда көрсетілген әрбір жыланның бөлегінің, денесінің бөлегінің аттауларын жазуымыз керек екен. Бірінші сөздерді аударып кетейік. Eyes бұл көздер, tongue бұл тіл, tail бұл құйрық, eggs бұл жұмыртқалар, plants бұл өсімдіктер. Біріншісі бізге берілген екен, бұл таң тіл. Екіншісі бұл мына сары нелер, дене бөлшегіне көздер, яғни eyes. Келесі үшіншісі мына жасыл бізде өсімдіктер, plants. Келесі төртінші мына жыланның ең аяқ жағы бөлшегі бұл бізде әрине tail құйрық. Және бесіншісі бұл мына ақ дөңгелектер, олар жұмыртқалар екен. Осымен біздің бүгінгі сабағымыз бітті. Сіздерге пайдалы болды деген үміттемін. Егер мен видеоларым сіздерге кішкене болса да көмек беріп жатса, видео астына комментарий жазып, лайк басып, және міндетті түрде каналға тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Өйткені каналға тіркеліп алсаңыздар, менің келесі видеолар салған кезінде сізге уведомление келіп тұрады, және сіз менің видео салғанымды біліп отыратын боласыз. Ал олай болса, келесі жолдар кездескенше. See you guys. Bye-bye.